студияда Марат Айдаров. Қарағанды облысының Абай ауданында биыл 13 шақырымға жуық жылу құбыры ауыстырылды. Оның 2 шақырымы аудан орталығына баратын маңызды бөлігі. Себебі былтыр мұнда апат шиелеп қала тұрғындары жылусыз қалған. Биыл бұған жол берілмейді деп сендірді жергілікті билік өкілдері. Атқарылған жұмыстың жайын Дәуренбек Бағдаулетұлы толықтырады. Абай қаласының тұрғындары өткен қысты мұңмен еске алады. Көптеген пәтерлердегі сынап бағанасы тиісті нормаға жетпей қойған. Былтырғы шағымдар ескеріліп, биыл қала ішіндегі ең апатты деген 3 шақырым жылу құбыры ауыстырылды. Ашарлау болды. Көрінген жерден әгі немене сивиште өшімет көрініп тұр, бажарлар дейді. Былтыр кішкене салқында болғанда, қазір енді биыл жаман емес, жақсы, өте жақсы. Құрланың бәрін арбастаған, трубаларың бәрін жаңадан салды. 30 мың тұрғыны бар аудан орталығын жылыту жүйесі ел бойынша бірегей жоба. Ол 20 шақырым қашықтықтағы Топар кентінің энергия станциясынан жеткізіледі. Мына алып құбырлар 40 жылға жуық уақыт еш жөндеу көрмеген. Тозығы жеткен тораптар жылу сақтаудан қалған. Былтыр Абай қаласының тұрғындарының пәтерінде жылу температурасы тиісті деңгейде болмауының бірден бір себебі ол осы ашық алаңдағы мына алып құбырлардың жалаңаштанып қалуынан болатын. Салдарынан аяз бен жел араласы соққан кезде температура тиісті деңгейден 10-15 градусқа дейін төмендеп кететін. Биыл мамандар бұл жерде кешенді жұмыстар жүргізілгенін айтып отыр. Областной и местный бюджет. Облыс және аудан бюджетінен бұл жұмыстарға 1,6 миллиард теңге бөлінді. Ең негізгі жылу магистралінен 2 шақырым құбырды ауыстырдық. Сондай-ақ 12 шақырым құбырды жылу сақтағыш материалдармен орадық. Бұл өте маңызды. Енді аязды күндері ысырап болатын жылу мөлшері айтарлықтай азаяды. Суық күндері алыс қашықтықтағы энергия орталығынан шыққан қайнаған суды құбыр арқылы айдауға арналған 3 сорғы станция бар. Ондағы алып крандар да ауыстырылды. Себебі ескілері тот басып жарамсыз күйге түскен. Жалпы жылу тасымалдаушы орын биыл ішкі қаржы есебінен ағымдық жұмыстар жүргізілгенін айтады. Биылғы неткен айырбасталған мен Ермеков көшесінде 2 шақырым айырбасталды ғой. Оның өзі өте жақсы болды. Біздің кішкене уайымымыз азаяды дегендей. Басқа ол өткен жылдары ол жерлерде жаңағындай нелер ақаулар болып жатты. Сондықтан ол жаңағы бір көшені ғана ұстамайды. Ол жаңағы үш кварталдық сондықтан қазір енді оны ауыстырылғаннан кейін жаңағындай жағдай болмайды. Абай қаласында 252 көпқабатты үй мен 1100 жеке сектор орталық жылуға қосылған. Келер жылы 3 шақырым құбырды жаңартуға тағы 1,8 миллиард теңге қаржы сұралыпты. Тіпті жобалық сметалық құжат бекітілген. Егер сұрау қанағаттандырылса, кезең-кезеңмен барлық құбырды ауыстыру жоспары бар. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зұлпыхар, Қарағанды облысы, хабар 24. Павлодар облысында қарағай отырғызу науқаны қызу жүріп жатыр. Биыл Ертіс орманы резерватында 1500 гектар аумаққа жас көшеттер егіледі. Жоспарланған межеге жету үшін тұқымбақтарда 8 миллионнан астам жас ағаш өсірілді. Орман қорын мұлайту бойынша кешенді шараларды жүзеге асыруға 400-ге жуық маман жұмылдырылған. Агротехникалық шаралардың барысымен тілшіміз Ақмарал Есімханова танысып қайтты. Айтжан Дүйсенбаев орман қорын ұлғайту жұмыстарына атсалысып жүрген орманшылардың бірі. Жас маман әріптестерімен бірге қарағай көшеттерін отырғызу және күтіп баптаумен айналысады. Көшеттерді отырғызу жауапты іс. Мәселен, ағашты топыраққа салу кезінде оның тамырына ауа кіріп кетпеуін қадағалау керек. Бұл қарапайым технология сақталмаса, ағаш қурап қалуы мүмкін, сондықтан жұмысқа ұқыптылықпен қараймыз. Қазір ауа райы өте қолайлы, жауын шашын молынан түскендіктен жас қарағайлар тез бейімделеді. Было привлечено около 90 единиц техники. Ағаш отырғызу науқанына 90 техника тартылды. 2 жылдық көшеттер жергілікті тұқымбақтардан әкелінді. Сапасы көңіл көншітерлік. Тамыр жүйесі ұзындығы талапқа сай. Орман алқаптарының топырағында ылғал көп. Бұл ағаштардың өсіп өнуіне оң септігін тигізеді. Жергілікті тұқымбақтарда соңғы 2 жылда осындай жас көшеттердің 13 миллион данасы өсірілген. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдары оларды өсіру технологиясы жетіліп келеді. Мәселен, жас көшеттің тамыр жүйесінің ұзындығы 30 сантиметрге жетуі шарт. Яғни, осындай ағаш болашақта топыраққа тез бейімделеді. Өңірде қарағалы алқаптар кезең-кезеңмен ұлғайып келеді. Өткен жылдың күзінде 400 гектар жерге ағаш отырғызылса, биыл бұл көрсеткіш 3 есе артты. Ал алдағы 2 жыл ішінде тағы 6000 гектарға қылқан жапырақтылар отырғызылады. Орманшылардың ендігі мақсаты өрттен зардап шеккен бірегей орман қорын қалыпқа келтіріп, жасыл желекті қорғау шараларын күшейту. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар облысы.
Европа халқының 30% тіршілік көзіне қол жеткізе алмай отыр. Мәселен, Ұлыбритания мен Испания бұрын-соңды болмаған қуаңшылыққа тап болған. Сарапшылардың айтуынша, 2030 жылға қарай жаһан жұртшылығының саны 8,3 миллиардқа жетіп, су ресурстарына сұраныс еселене түседі. Ал тіршілік көзі жетіспесе, ауыл шаруашылығына ғана емес, энергетика секторына да зиян келеді. Сондықтан шұғыл шара қабылдауға жетпейді мамандар. Лаңкестік шабуыл қаупы салдарынан Париждегі Лувр музей жабылды. Бұл туралы жергілікті бақ мәлімдеді. Террорлық әрекеттің алдын алу үшін ел президенті Эммануэль Макрон жергілікті халқа үндеу жариялады. Кеше Францияда терроризмге қарсы операция режимі енгізілді. Халық қауіпсіздігі үшін 7000 әскер жұмылдырылды. Бұған дейін мектептегі мұғалімге пышақпен шабуыл жасалған еді. Қаскөй педагогты қатыгездікпен өлтіріп, тағы 2 адамды жарақаттаған. 20 жастағы қылмыскердің есімі анықталды. Испанияда азық-түлік, транспорт және қонақ үйдің бағасы кезекті рет қымбаттап жатыр. Бұл елдегі бағаның өсімі Италия, Германия және Франция сияқты Еуроодақтың үшелін басып озған. Жыл бойы азық-түлік себеті орташа есеппен 11%-ға өскенмен қант, май және сәбіздің бағасы 2 есеге артты. Айда Қыдырбай әңгімелейді. Баға өсімі қазір жаңалық болудан қалған дей тұрғанмен Испаниядағы азық-түлік тағыда көтерілді. Ресми статистикаға сәйкес, ол еуроаймақтың үш негізгі елінен жоғары. Құрғақшылық салдарынан сәбіз сияқты көкөніс түрлері күрт көтеріліп, қант пен майдың бағасы былтырғыдан 44%-ке қымбаттаған. Қанттың бір тоннасы 500 еуроға жетті. Әрине, оның дүкендегі бағасы арзан болмайды. Биылғы құрғақшылық көкөністің барлық түріне әсер етті. Жаз бойы өнімін әзер өсіріп шыққан шаруалар енді тауар бағасын арзанға сатпайды. Зейнет жасындағы Аделитаның айтуынша, қант пен май ғана емес, ұн өнімдері мен балық бағасы да қазір қымбат. Дүкенге бір барғанда 40-50 емес 100 еуродай жаратып қайтатын болдық, дейді ол. 2027 жылдан бастап зейнетке шығу жасы 67-ге көтеріледі. Ал азық-түлік бағасы болса қымбаттап жатыр. Бұл азаматтардың қалтасына салмақ салуда. Азық-түлікпен қатар көлікпен қонақ үйдің бағасы да пандемиядан кейін 3 есе шарықтап кеткен. Жалға берілетін пәтер құны да өсті. Себебі сұраныс бар. Статистикаға сәйкес бүгінде жергілікті жұрттың 15%-ы пәтер жалдап тұрады. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Таиланд тұрғындары ұлттық тағамды жылдам жеу бойынша жарысты. Шара Антонг провинциясында өтті. Байқаудағы басты талап пісірілген балықты, көкөніс, жеміс-жидекті және 40 дана бөдене жұмыртқасын жеп тауысу. 7 елді мекеннен 25 топ қатысты. Мұндай шаралар туристерді қызықтырып, ұлттық құндылықты дәріптеуге мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арнайы қосылып отырмыз.